Ё-моё, надан, серьезно ма? Бәріңе сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Дейлин. Короче, достар, мен ютубтан көргем, көбісі түсіріп жатыр андай цунамиге атқан, сулы цунами бірдеңе, тек сулы цунами түсіріп жатқан. Ал бүгін менің арнамда ешкімде болмаған контент болайын деп тұр, достар. Короче, біздің ауылға деген мұзды цунамиге атып, достар, прикиньте, мұзды цунамиге атып, бұлай ешкімде болмаған әлі. Короче, бүгін Айшуақ жоқ, Айшуақ деген өз ауылына кетіп қалды. Ё-моё, достар, не істеймін? Мұзды цунамиге жатыр, достар. Короче, ей, жителдер, ей, жителдер, ей, неғып жүрсіңдер? Ей, дайындалыңызшы, мұзды цунамиге жатыр, естімедіңдер ма? Ема, мұзды цунами жатыр ма? Жоқ, жоқ, естімедік. Е, ема, біз не істесек болады? Е, білмеймін, өздерің шешін. Короче, бірдеңе салың. Ал мен болсам бүгін ютубқа түсіп, короче, өзімнің бункеріме бірдеңе саламын, достар. Короче, бүгін енді үстінен салсам ба екен, достар? Короче, бүгін мен үстіге саламын, бункер салмаймын ба енді, жердің астына или бірдеңе. Үстінен салып, сіздерге үстіден видті көрсетемін, цунамидің қалай болып жатқанын. Короче, енді қазір былай көтерілейік. Так, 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 былай үстіге көтерілеміз, достар. Сіздерге мұзды цунамиді көрсеткім келіп тұр, қалай келетінін. Так, бүгін менде, айтпақшы, творческий режим бар, режим бар. Так, осы жетіп қалады деп ойлаймын, цунамиға батып кетпес үшін. Так, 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 достар, мұзды цунами, ондай әлі ешкім, ешкім түсірген жоқ, достар. Тек қана мен бастап жатырмын бұны, мынандай мұзды цунами. Так, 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 так. Че, цунамилар толып кетті. Мынаны тез былай салып тастаймын мен мына жерге, бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп. Так, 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 мына жерде енді мен бүйтіп қоямын. Короче, башня қыла берейін, достар, андай башня сияқты қылып, былай жауып, зат қылмай ақ қояйын. Әлде бүйтіп айнамен жапсам ба? Хотя сөйтейінші, айнамен жауып, үстін ашып қоямын. Так, бүйтіп айнамен жабамыз. Артта шум болып жатса, ренжімең. Так, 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 бүйтіп айна қоямын, достар. Мен сіздерге айнадан көрсетсем. Негізі бүгінгі видеоға Айшуақты шақырайын деп едім, достар. Қазір түн болып жатыр, қазір түнімен түсіріп жатырмын мен деген. Сондықтан деген мына жерді тез тез салып тастаймын, достар. Лайктарын басып, арнаға тіркеліп отырайықшы, достар. Тез тез 15 мыңға жеткізіп тастайықшы. Че то подписчик жай қосылып жатыр, сондықтан да тез тез жеткізіп тастайық, достар. Так, мына жерге біз бедрокқа дым болмайды деп ойлаймын, достар. Енді мен бедрок қатып қалады дегенді естімедім, достар. Сіздер қалай ойлайсыңдар, бедрок қата ма, қатпай ма? Соны бүгінгі видеода тексеретін боламыз. Так, мына жерге бүйтіп кроваттарымызды қоямыз. Так, кроваттарымызды қоямыз. Потом, потом, потом. Так, не бар, не бар? Біз холодильникті қояйық, обязательно холодильник керек бізге. И тағы не істесем болады? Тағы мынандай, мынандай заттар қояйын енді, типа отыруға. Ё, мұзды цунами дейді ғой. Короче, көреміз, достар, тірі қала аламыз ба? Пока что осындай өзіме істей салайын. Так, мына үстін жабу керек бізге. Үстін былай жаба салайын. Короче, так, үстін осылай жабамыз да. Так, иә, осылай жабамыз, осылай, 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 осылай. Аны до конца жауып тастаймыз, достар. Короче, и потом мына жерден бүйтіп проход ашамыз. Проход ашып, бүйтіп. Достар, сіздер тек қана суды цунамиді көрдіңдер ма? Комментарий жазып кетің. Мұзды цунами дегенде әлі ешкім түсірмеген сияқты, тек қана мен ғой. Так, короче, өзіңсің ғой. Так, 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 мына жерге бүйтіп істеп тастаймыз. Так, бүйтіп, типа баспалдақ сияқты қылып істеп жатырмын қазір деген. Мініп түсуге мына жерге баспалдақ істейміз. Так, все, баспалдақ бар. Мына жағын бүйтіп жауып қояйық, құлап кетпес үшін. Мына жерден бүйтіп қарап тұрамыз цунамиді, если че. Так, былай жабамыз, былай, былай, былай. Все, короче, достар, енді мына жерге шығып, мен цунами смело қарай аламын. Уже келатыр дейді, достар. Қазір мен ұшып барып қарап қайтамын, достар, мұзды цунамиді. Так, ё-моё, достар, мынаны қараңдар, уже мынау жақындап қалыпты ғой. Мен мына жақтан былай енді ұшып, жерге түсіп қалсам, мінекей, мұзды цунами уже жақындап қалыпты. Мынау сумен араласып келе жатыр, достар. Мынаны қараңдар, мұзды цунами. Ё-моё, кеттік, бункерге кеттік, достар. Жителдер, абайлаң, менде Майнкрафт қатып кетті. Еба, еба, қатып кетті, жестко қатып жатыр, достар. Прям мынандай қату болмаған, достар, менде. Еба, ана мұз цунамидің қалай кеткенін қараңызшы, достар. Ё, Ё-моё, мына мұзды цунами қатырды. FPS қаншаға түсті? 9 FPS болып қалды, достар. Енді қатып жатса, ренжімеңін, бірақ мынандайды компьютер көтеру қиын енді. Так, бізге үстіге ұшып кету керек. Короче, бункеріміз біздің шыдамайды. Мына жерде мен қатып қаламын, достар. Бірақ та былай неге мына жерге шықсам, қатып жатқан жоқ менде, тек Майнкрафттың өзі қатып жатыр, достар. Так, онда цунамидің былай өткенін кішкене күтейік. Мына бәрін өшіріп тастадым, мыналарды бар ғой, сонда да қатып жатыр, достар. Прорисовканы до конца өшіріп тастайын, достар. Еба, анау мұзды цунами, достар. Менің бункерім тірі қалды, бірақ та деген менде Майнкрафт қатып қалды, достар. Мынаны қараңыздар, не болып жатқанын қараңызшы, достар. Мына мұзды цунамидің қалай кетіп бара жатқанын. Менде қатып жатыр енді, жестко қозғала алмай жатырмын, достар. Еба, ана FPS деген метеорит болып жатыр, достар. Так, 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 ё-моё, мына қатуың қалай мынау? Айбай, мынау деген мынандай мұзда цунамиді көрмегем, достар. Мен мұзда цунамиді көрмегем. Ебать, мынаны қараңдаршы, мынандайды көр мен айта алмадым ғой, мынау айта алмадым. Мынаны қараңдаршы, қатуды деген. Мен деген экраным зорға қозғалып жатыр. Мынаны қараң, мынандай мұз цунами болмаған. Так, короче, менде кішкене FPS дұрысталды. Мынаны қараңдаршы, достар, не болып жатқанын. Мынаны қараңдаршы, қатып жатса да, достар, кішкене манағыдан дұрыс. Мына мұзда цунамиді қараңдаршы, мынау прям мұз ғой. Мынаны қараң, менің бункерім енді тірі қалды, достар. Мінекей, ішінде отырып аламын смело, бүйтіп қарап. Мұз цунами кетіп бара жатыр. Енді мен қазір деген короче, чанк көбейтсем деген, одан бүйтіп қатып кететін сияқты, достар. До того низкий қойып тастадым, сонда да сіздерге көрсету үшін бәрін тырысамын, достар. Мінекей, мұзды цунами. Короче, достар, біздің ауыл қайда? Ауылды көргім келіп тұр. Біздің ауылдан дым қалмаған шығар. Так, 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 мына жаққа қарап тұр еді ғой, достар. Ауылды іздеп көремін қазір. Ё-моё, қайтадан қатып кетті менде. Мүмкін емес, қатып жатыр, достар, мүмкін емес. Мына мұз болып жатыр іші деген. Осымен видеомыз аяқтала салады, аяқтайтын сияқтымын, достар. Менде компьютер қатып кетті. Енді мына жерде менде творческий режим болмағанда, мен, достар, мына цунамиден никак тірі қалмайтын едім, никак, просто шанс жоқ. Мына жерде тірі қала алмайтын едім мен деген. Мынандай ведро бар, осымен алып тастап көрейікші, алынбай ма? Мына суларын ала алмайсың ба? Еба, достар, мына ауылдың тіпті бөлшегі де көрінбейді, қай жақта екенін. Мен өзім мына жерде адасып кеттім. Мінекей, менің затым тұр, бункерім, бункер тұр. Ауыл где-то мына жақтарда еді, достар. Бүйтіп қарауға салып едім, бірақ та ауыл таппай қалдым, достар, ауыл таппай қалдым. Аш, еба, достар, мынаны динамитпен жарсам, қалай болады екен? Так, менде мынандай динамиттер бар. Так, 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 менде де осындай динамиттер бар. Ой, ема, мына жерден шыға алмай жатырмын. Так, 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 мынандай динамиттерден ТНТ 100 икс, 20 икс, 5 икстен жаба берейік, достар. Қазір деген одан бетер қатып кетіп жүр. Давай, короче, жарып көрейік. Мына жердегі мұзды қайтадан мұз басып қала ма екен, тексеретін боламыз. Так, жарылды и қайтадан мұз басады, достар. Мінекей, мен жарып жатырмын. Қазір ауылды тауып көретін боламыз, достар, егер де тауып алсам. Бүйтіп мына мұздарды жарамыз. Так, мұздарды жарып тастаймыз. Е, достар, мінекей, ауыл таптым, прикиньте. Міне, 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 менің кузницам тұр мында. Ема, мынау аша алмайсың, ішінде менің ноутбугым алып қойды ғой. Так, міне, ноутбугымды алып кетемін, достар. Короче, все. Айбай, қатып кетті, достар, қайтадан мұз басып кетті мына жерде. Все, достар, короче, осымен видео аяқталады. Егер де менде творческий режим болмағанда, мен мына апокалипсисті тірі қала алмайтын едім. Мынаны қараңдаршы, қайтадан мұз басып жатыр ғой. Мынаны қараңдаршы, қайтадан мұз. Короче, достар, видеоға лайк басыңыз. Сендермен болған мен, Дейлин. Давайте.